сондай ақ мемлекет басшысы астана клубының отырысы аяқталған соң түркия республикасының бұрынғы президенті абдолла гүлмен және чехия республикасының бұрынғы президенті Вацлав клауспен кездесті онда тараптар жаһандық экономикалық және саяси үдерістерге қатысты пікір алмасып қазақстанның қазіргі экономикалық жағдайына тоқталды қазақстан президенті нарықтық экономиканың дамыту саласында тәжірибе алмасудың маңызды екенін айтып мәртебелі меймандарға астана клубының отырысына қатысқаны үшін ризашылығын білдірді